Мұқағали Мақатаев. Бүгін менің туған күнім. Бүгін менің туған күнім. Ой, пәле-ай, мына адамдар неге жатыр тойламай? Банкет жасап берер едім өзім-ақ, тәңірдің бір жарытпай-ақ қойған-ай. Мына дүние неге жатыр үндемей? Алаулатып тойдың шоғын үрлемей. Құшақ-құшақ гүл шоқтарын лақтырып, мынау шапан, мынау атым міңдемей. Мына жұртқа жақпадым ба әлденем? Бекер өмір сүргенім бе әлде мен? Халқым, сенің қасиетіңді білем деп, босқа өмірім өтті мекен әуремен. Айтамын деп қуанышым мұныңды, басқа арнаған бұрдым ба әлде жырымды? Мен бәрібір өзімменен бір болам, өзім гене тепсең дағы ұлыңды. Тойланбаса, тойланбасын, не етейін? Той көрінбей-ақ, сый көрінбей-ақ өтейін. Қаламды берші маған, бәйбіше, болашақта арыз жазып кетейін.